тусінде тепішке кору, турлі тусті жанех демі тепішке мен журу, берекемен куанишка, шаттикпен жайлиликка і шара, тепішке кизмечіге, уй ханемина, кушпен куатка, пайдали табис пен байликка, жайлилик пен сапарга і шара. Тусінде аягында одемі тепішке корген адам, женіл сиркатка шалдик іп, бірактез сауигіп, жумисена кайта оралады, Сеїд Сулейменін жоруй боїнша, аягина кіген тепішкемен журе алмаган адам, уєлмен немесе кунмен байланис орнатади. Журіп баражатип тепішкесінін бірі, аягинан тусіп калган адам, бауиринан немесе серіктесінен ажирайды, аєлін талак етеді. Никулин сатади немесе олардин бірі кайтис болади. Баска бір риваятта, ту скоруші бір жилдин, і шінде кайтис болуй мумкін. Тепішкесінін жогалип, кудик катусіп, кейін табилганин корген адам, отбасинин бір аєлімен ренжісіп, ажирасади, бірак кейін кайта татуласади. Жана тепішка киїп, бірак онимен журмеген адам, пек кизбен жакин карем катинаста болади, озіне берілген тепішкені сактаган адам, бір айлді коргайды, егер тепішке ески немесе жертик болса, уєл жесір. Тепішкесінін урланганин немесе, баска біреудін кігенін корген адам, біреудін оєлін алдауга тересади, баска біреуден калган тепішкені жогалтип, кейіннен тапкан адам, енбеке тип малтабади, тепішкесінін жанип кеткенін, синганин немесе, аягинан кушпен шешілгінін корген адам, жоспарлаган сапарина шига алмайды, тепішке кию курлик аркили сапарга шигуг ажору, Біржинда тепішкемен журген адам харам катинас катуседі, тепішкесінін окшесі синган адамнин аєлі бедеу болади. Баск абір ріуаят боїнша неке кімай бірге омір суруді білдіреді. Кос табанди тепішке киїп, бірак бір табани ажирап, туспегенін корген адамнин кизи болади. Егер табани ажирамаса, анасемен кизи узак омір суреді. Бірак егер табани тусіп калса, балакайтиз болади. Тепішкесін жондеген адам, і єлімен жакси карим катинаста болади. Тапішкесін баск абіреу жондегенін корген адамнин еєлі, ботен біреудін ікпалина туседі. Тепішкесін жондеугеберген адам уєлінін куня жасауина жол ашади. Кумістен жасалган тепішке корікті грі адал жарга, коргасин тепішке, ілсіз еєлге, оттан жасалган тепішке, нашар мінезді еєлге, Аристан тересінен жасалган тепішке, катигез ортасинан шиккан еєлге ішара, кейбіртус жорушилардин айтуінша, сари тепішкемен журу, берекемен куанишка ішара. Аягинан тепішкесін шешкен адам, ка ауіпсіздік пен жогари дареже гежетеді. Жунен жасалган тепішкемен журу, кажеликка, жихатка немесе баска да сапарга ішара, Устіне жазу жазылган тепішке корген адамнин, юеліке сирінен істеріша тасади. Усті мактамен капталган тепішке білімді, так уажане каїримди аєлді білдіреді. Жафар садик бултусті билайша жориди, жубайки змечі куш пайда байлик жане сапар. Косимша тусіндірмелер алу ушін сурактарин із депікірлер де жазин із немесе ігяком туз жору із деу жуєсіне кірін із. Жана видеоларымыздан хабардар болу ушин арнамызга жазылып, видеомызга лайк басуды умыт пан из, келеси видеода кездескенше сау болын из.